Қайырлы күн, құрметті оқырмандарым. Бүгін осындай керемет дәмді шайға тез жылдам жасай салатын Наполеон тортын жасайтын боламыз. Қамыр илеп әуре болмайсыздар. Дайын тестадан осылай өте дәмді торт дайындаймыз. Менімен бірге дайындап көріңіздер. Ең алдымен менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны баса отырыңыздар. Сұрақтарыңыз болса, комментарий бөліміне сұрақтарыңызды қоя кетіңіздер. Бізге қажетті ингредиент осындай сгущенка, қатпарлы қамыр, яғни слоеный тесто және сары май. Қамырды осылай бөліп аламыз. Менде 7 бөлік қамыр шықты. Енді осылай қолымыздың көмегімен домалақтап күлше жасаймыз. Осылай күлшелеп болдық. Енді осы қамырды әдемілеп жайып шығамыз. Шамалы ұн себеміз. Онда міндетті түрде шамалап сеуіп отырыңыздар, жабыспас үшін. Міне осылай қамырды жайып алдық. Барлығын осылай біркелкі етіп жайып шығамыз. Ендігі кезекте осылай ыдыстың көмегімен домалақтап шет-шетін әдемілеп кесіп аламыз. Біркелкі әдемі болып шығу үшін осылай кесіп аламыз. Бұл қамыр бізге керек болады. Кесілген қамырлар енді осы қамырларды табанымызға пергамент төсеп, осылай мұжып төсеген ыңғайлы пешке салып 5 минутқа пісіріп аламыз. Және кесілген қамырларды да пісіріп дайындап қоямыз. Ендігі кезекте кремімізді дайындаймыз. Мен сары майды ерітпедім. Үстінен сгущенканың барлығын құйып, венчиктің көмегімен араластырамыз. Сары майды ерітпеген себебім, біз шелпектеріміз ыстық күйінше кезек қойып шығамыз. Міне біздің тесталарымыз дайын болды. Қатпарлы тесталарымыз пісті. Енді осылай қолымызбен басып, қалыңдау болған жерлерін осылай алып, кремімізді жағып, қайтадан алып тастаған жерін қайтадан үстіне қойып, кезек қойып торт жинаймыз осылай. Өте дәмді болып шығады. Тура осылай жасап көріңіздер. Мұнда май ерімей тұр менде. Ыстық шелпектерге осылай кремімізді жағып шығамыз. Менде мына жерде әзірге майы ерімей тұр. Шамалы уақыттан кейін ол ыстық болғандықтан шелпектеріміз еріп кетеді. Ол жағын уайымдамаңыздар. Барлығын осылай кезек жағып, тортымызды жинап аламыз. Артық кесілген қамырларды пісіріп қойған болатынбыз. Осылай қолымызбен үгітіп, майдалап алып, жиналған торттың бетіне, жан-жағына барлығына жеткізіп жауып шығамыз. Сеуіп, әдемелеп дайындаймыз осылай. Сіздерге видео рецепт ұнаған болса, поделицаны басып, WhatsApp желісіне тарата отырыңыздар. Өте керемет дәмді болып шығады. Қонақтарыңызға да, өздеріңізге де жылдам осылай жасап жесеңіздер болады. 2 сағатқа қойып қойдым. Барлық крем сіңіп, өте дәмді болып шықты. Ең бастысы жылдам жасалады және
оңай туралады. Қазір мен сіздерге бір кусогын кесіп көрсетемін. Міне, өте әдемі болып шықты. Ең бастысы өте дәмді. Сіздермен бірге болған Гүлнұр Темировна.